Ер есімі ел есінде. 5-ші сынып. Сабақтың тақырыбы Ғабит Мүсіреповтің «Қазақ солдаты». Соғыс туралы көркем шығарма. Сабақтың мақсаты тыңдалым арқылы мәтіннің негізгі ойын анықта. Көркем шығарма мәтінін мәнерлеп оқып, түсіну, өз ойыңды дәлелде. Сен сабақта қолданатын сөздер мен сөз тіркестері. Бейне баянды тамашалау арқылы мәтінді тыңдап, жаттығулар орындау. Алан, қандай кітап оқып отырсың? Қазақ солдаты романын. Қазақ солдаты? Сонда бұл шығарма ерлік туралы болғаны ғой. Иә, нағыз ерлік туралы. Авторы кім? Ғабит Мүсірепов. Егер кітап мазмұнымен қысқаша танысқың келсе, Зияттан сұрайық. Мен кітапты әлі оқып бітірмедім. Сәлем, Алан, Дана. Сәлем, сәлем. Зият, бізге Ғабит Мүсіреповтың «Қазақ солдаты» романы не туралы екенін баяндап берші. Жақсы. «Қазақ солдаты» романы патриоттық тақырыптағы туынды. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде ерлік көрсеткен жауынгерлер туралы. Сонымен қатар, романда әртүрлі ұлттардың шынайы достығы көрсетіледі. Жауынгерлердің ерлігі сипатталады. Қарапайым халықтың тұрмыс тіршілігі де бейнеленеді. Шығарманың басты кейіпкері кім? Қайрош Смағұлұлы. Шын өмірде Кеңес одағының батыры Қайырғали Смағұлұлы. Ол соғысқа 1941-1945 жылдар аралығында бастан аяқ қатысып, ерлік көрсетті. Романда Қайроштың бейнесі қайтпас қайсар мінезімен, ерлік әрекеттерімен ерекшеленеді. Соғыс кезіндегі қиындықтар оны көп өзгертеді, мінезін қатайтады. Иә, соғыс кімді де болса өзгерткен сияқты. Дана, Зият, мына жерін тыңдаңдаршы. Жаудың жеңіл самолеттері көп бомба тастап, кейін бұрылды. Түсіп келе жатқан бомбалар тамып келе жатқан қан тамшыларындай сезілетін. Жазушы жау бомбасының төбеден түсіп келе жатқан сәтін өте әсерлетіп жазыпты. Иә, шынында әсерлі әрі қорқынышты. Мына жерін тыңдашы, Дана. Соғыс алаңы. Жау окопында 3 автоматшы тығылып отыр екен. Мен алдымнан қашып бара жатқан жауларды атпақ болдым. Бірақ біздің жақтан отан үшін деп айғайлаған дауыс естілді. Аздан соң жарқ етіп граната жарылды. Жаңағы солдат ерлікпен қаза тапты. Сонда жауды жеңу үшін жаңағы жауынгер өз-өзін құрбан еткен болды ғой. Иә. Алан, кітапты оқып болған соң маған берші, мен де оқиын. Өте қызық кітап екен. Жақсы. Біздер ата-бабаларымыздың ерліктерімен таныс болғанымыз дұрыс. Сондықтан кітап мазмұнымен танысам дегеніңе мен қуанамын. Бірінші жаттығу. Мәтінді тыңдап, бос орынға керекті сөздерді жаз. Соғыс алаңы. Менің оң жағымда бір даусы әлсіз жауынгер келе жатыр. Даусы қарлықпағанда, қорқып та келе жатқан жоқ. Болымы солақ. Денесі де қораш. Өзгемізден гөрі аяғын тезірек басқанымен адымы қысқа болу керек. Басы бұлғаңдап, кейінірек келеді. Жау окобына кездесіп қалғанымызда, менің алдымнан 2 ұзынтұра қаша жөнелді. Оның алдында 3 автоматшы бұғып отыр екен. Біздің жауынгер етпетінен түсті. Автомат оқтары қырқып түсірді. Мен өз алдымнан тұра жөнелгендерін оқпен түйре білгіргенше, таныс әлсіз дауыстың отан үшін деп қалғанын естідім. Аздан соң жарқ етіп гранатасы да жарылды. Зеңбірек оқтары тағы бір ілгері жылжып кеткенше, біз сол окопқа бұға тұрдық. Жаңағы әлсіз дауыс құлағымнан кетпей, кім екенін, не күйде екенін білгім келді. Өзі де өліпті. Бірінің үстіне бірі құлап, қаны жыны араласып 3 автоматшы да серейіп жатыр.
Сен бұл жауынгерді абайлап пең, Костя? Даусы тіпті болымсыз еді. Өзі аурума деп қалып ем. Гранатасын өзі өліп болған соң лақтырғандай көрініп кетті. Немене жауды жастана құлағанын білгенде жоқ. Мен ерлік деп осындай өлімді айтар ем, деді Петя менің қасыма келіп. Көзіңнен жас шығып кету жылау емес әрине. Ішіміздегі ең қатал мінезді жауынгеріміз Петя көзінен ыршып кеткен ыстық тамшыға ие бола алмай қалды. Өзіңді тексер, сұрақтарға жауап бер. Бірінші сұрақ. Мәтін мазмұнының реті дұрыс орналасқан жолды көрсет. Екінші сұрақ. Мәтіндегі басты тірек сөздерді тап. Үшінші сұрақ. Мәтіндегі негізгі ойды анықта. Төртінші сұрақ. Мәтін мазмұнындағы басты ақпаратқа қарама-қарсы ақпарат тап. Үй тапсырмасы. Екінші тапсырма. Мәтінді тыңдап қажетті сөздерді қойып жаз. Жеңіл самолеттер бомбасын бытырата тастап, кейін бұрылды. Түсіп келе жатқан бомбалар тамып келе жатқан қан тамшысындай сезілді. Жеңіл бомбалар онсыз да ойылып қалған жер бетін анда-санда бір бұрқ еткізіп өтті. Мыналар барып, орнына қонған соң ауыр самолеттер келеді. Оған дейін тағы біраз жұртты өткізіп алу керек. Бүгін жау өте жоғарыдан бомбалауға тиісті. Жоғарататын ауыр пулеметтер орнап қалғанын білген жау төмендей алмайды. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.